Елімізде үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығы басталды. Мемлекеттің көмегімен Маңғыстау облысында алдағы 5 жылда 2 триллион теңге болатын 77 инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ. Осылайша 16 мың адамға жаңа жұмыс көзі ашылады. Сонымен қатар көліктік логистика саласы қарқынды дамитын болады. Биыл Ақтау теңіз портын кеңейту жұмыстары толық аяқталады. Ал Құрық портында паромдық кешен салынады. Аймаққа жұмыс сапарымен келген инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев бірқатар өндіріс ошағы Нарлап өлкенің тынысымен танысты. Ақтау халықаралық теңіз сауда портын солтүстік бағытқа қарай кеңейту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мұнда қазір 300-ден астам жұмысшы еңбек етуде. Мынандай әрқайсысы 10 мың тонналық 6 бірдей астық терминалы салынатын болады. Жалпы мұндағы құрылыс жұмыстары биыл 1 шілдеде аяқталады деп күтілуде. Бүгінгі таңда отандық өнімдерді мұнай мен астықты шетелге тасымалдауда Ақтау порты жетекші орында. Сондықтан мемлекет еліміздегі жалғыз теңіз портын дамытуға барынша күш салуда. Биыл бұл порт арқылы 10 миллион тоннадан астам жүк жөнелтілсе, кеңейту жұмыстары аяқталған соң айтылған көрсеткіш еселене түседі. Жалпы теңіз порты 22 гектарға ұлғаяды. Теңіз сауда портының солтүстік бағыттағы дамуы, өсіп өркендеуі, жаңадан айлаққа тұрақтайтын причалдардың салынуы біздің мекемемізге Ақтау порт станциясынан осы және морпортқа бағытталған жүктерді жаңа түрлерін тартуға және көлемдерін ұлғайтуға өте күшті әсерін береді. Алдағы уақытта Каспий жағасында Қазақтың тағы бір теңіз порты бой көтермек. Ақтаудан 50 шақырым жерде алып танкерлерді қабылдай алатын 40 порты салынады. Оны дамыту үшін Ақтаудан жаңа портқа дейін Боржақты Ерсай темір жолы салынып жатыр. Еліміздің инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев аталған құрылыс жұмыстарымен танысып шықты. Өзге елдерге барыс келістің жиілеп, алыс-берістің артуына теңіз жолымен қатар жаңа салынған темір жолдар да үлес қосады. Минералды тыңайтқыштардың бірнеше түрін шығаратын еліміздегі жалғыз Қазазот зауыты Қазақстан, Түркменстан және Иранды жалғайтын шойын жол ашылғалы бері экспорт көлемін 2 есеге арттырған. Содан бері біз Түркменстанға 54 мың тонна селитра саттық. Ал қазір мынау ары қарай жолдың бітуіне байланысты Горган, Этерек, Бендеребас арқылы біз мына Индияға, Дубайға, Пакистан мемлекеттерінің нарығына шықпақ ойымыз бар. Қазір келіссөздерде алғашқы келіссөздер жүріп жатыр. Еліміздің үдемелі даму бағдарламасына енген өндіріс ошағы былтыр мемлекеттің көмегімен қайта жаңғыртудан өтіп, толы жаңартылған болатын. Ауыл шаруашылығына қажетті түрлі тыңайтқыш пен әмиак селитрасын шығаратын жаңа технология енгізілді. Өнім көлемі өсіп, жаңа ондаған жұмыс орны ашылды. Қазіргі таңда біздің зауыттың өндіріс қуаты 1,5 есе артып, бұрын-соңды болмаған көрсеткіштерге қол жеткізіп отырмыз. Оның артықшылығы дәл қазіргі таңда біз экспорт көлемін ұлғайттық, шығарылатын өнімнің мөлшерін ұлғайту арқылы қазіргі таңда отанымызға қажетті, тұтынушыларға қажетті өнім көлемін жауып отырмыз деп ойлаймыз. Бұның бәрі елбасының саясатына байланысты. Біз алғысымызды білдіргіміз келеді. Әсет Исекешев өңірдегі өндірістің дамуына Ақтаудағы арнайы экономикалық аймақтың мол мүмкіндік беріп отырғанын айтты. Экономикалық аймақта жаңа кәсіпорын ашамын деушілер үшін барлық жағдай қарастырылған. Мұнда инфрақұрылым жүргізілген, ал инвесторлар түрлі салықтан босатылған. Қазір арнайы экономикалық аймақта 9 зауыт жұмыс істеп тұр. Онда 1000-нан астам тұрғын еңбек етуде. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші кезеңінде мұнайлы өлкедегі өндіріс ошақтарының саны тағы бірнешеге көбеймек. Бұл әлемдегі дағдарысқа қарамастан жаңа жұмыс көздерінің ашылып, ел тұрмысының жақсара түсуіне жол ашады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысынан.